Қаланы да толық цифрландыруға жет жұмыс жүйелі жүрсе, шахар тұрғындары уақыт үнемдейді. Жергілікті әкімдіктің де алға қойған мақсаты осы. Қала әкімі Асхат Шахаров облыс басшылығына атқарылған жұмыс жайын таныстырды. Атап айтсақ, қоғамдық көліктердегі қауіпсіздік бірінші орында. Қолдау тапса, келер жылы автобустар жаңа жүйеге қосылмақ. Бұдан өзге жобалар жайын тілшіміз Гүлнара Жолжанова айтып береді. Жаңа жылдан кейін жолаушылар қоғамдық көлікте электронды билетпен жүрет. Төлем карталары тұрғындар үшін үнемді әрі ыңғайлы болмақ. Түрлі әлеуметтік топтарға арналған жеңілдік қарастырылған. Сонымен қатар ұялы телефон қосымшасы арқылы жолаушы қажетті автобустың келер уақытын бақылай алады. Бүгін 223 автобус шықты. Бүгін мына көкпен көрсетілгені ол картамен төленгені, жасылмен көрсетілгені ол наличный бар. Значит, уже наличный азайып жатыр. Біздің система Атырау қаласы, Семей қаласында жұмыс бір жылдан аса жұмыс істеп жатыр. Ол қалалар бір жылдан аса дифференцирован тарифке көшті. Ешқандай сұрақ жоқ, бәрі жақсы жұмыс істеп тұр. Сонымен бірге қоғамдық көліктерге бейне бақылау камерасы орнатылады. Ол алдымен жолаушылардың қауіпсіздігін сақтайды. Содан соң қазіргі пандемия кезінде сақтық шараларына назар аудармаған жолаушыларды бақылап, ескерту жасау үшін қажет екенін алға тартты қалалық әкімшілік. Кемшіліктер болса, неге полиция береміз? Ол ұрлық өзіңіз айтқанда ең бірінші мына санитарлық ситуацияға байланысты. Және көбінесе мына әлеуметтік желіде айтады ғой, автобуста адам көп деп. Соған байланысты біз мына кемшіліктер анықталған кезде мына екі компанияға я тасымалдаушы береміз. Мы не только на маршруты запускаем эти камеры, мы основные остановки будем делать. То есть шыққан адам, күткен адам, кірген адам қалай болған бәрін полиция немесе мына санитарлық неге департаментке жіберіп отырамыз оның бәрін. Жалпы бақылау үшін ғой бәрі де. Әбіш Кекілбаев атындағы нөмірі 72-ші IT мектеп лицейі балалар қауіпсіздігін қамтамасыз еткен алғашқы білім ордасы болып отыр әзірге. Онда кіреберіске турникеттер орнатылған, мектеп іші бейне бақылау жүйесімен жабдықталған. Сырттағы ата-ана SMS хабарламадан баланың мектепке келуі мен кетуінен хабардар болып отырады. Сонымен қатар мектебінің қосымшасы арқылы оқушының білімі, тәртібі, денсаулығы туралы мәліметін, тіпті күнделікті асханадағы әзір-мәзірін біліп отырады. Когда ребенок заходит через турникет, турникет жоғары деңгейде жұмыс істейді. Әр оқушыға бұл құрылғыдан өту үшін арнайы білезік пен әлеуметтік карта беріледі. Бұл картамен балалар мектеп асханасына және автобуста төлем жасай алады. Жаңа жүйе бұл мектепке Ақтөбе бойынша алғаш болып пилоттық жоба ретінде енгізіліп отыр. Құны 35 миллион теңге. Қар түсіп тазалыққа жауапты мекемелердің жұмысы еселенді. Қаладағы жеті мердігер мекеме өкілдері өңір басшысына сақадай сай екенін мәлімдеді. Алайда оңдасын Оразалин өткен жылы халық сенімінен шығып қалған еске салып, сапасыз жұмыстарымен көзге түскен мердігерлермен тез арада қоштасуға тура келетінін ескертті. Халықтың басып көпшілігі тротуармен жүреді ғой. Дұрыс. Оларды тазартып ана қар жауды ма сол бойда тазарту керек. Болмаса оларда мұз болып қатып қалады да сонда жүргендер көп тағы қалады. Қол аламыз қолайды, қолын сындырады, аяғын сындырады. Оны бөлек бізде 9 мердігер мекеме бар санатискімен, осы тротуарды тазартады. Жаңағы аялдаманы айналасын тротуарлар тазартады. Бұлар мына жолды күтіп ұстайтындар. Енді міне қыс келді, енді жаңа маған мына көз бояушылық қылып ана техниканы шығарудың қажеті жоқ, маған керек нақты іс. Оның бағасын береді қаланың тұрғындары. Түсініп отырсыңдар ма? Желтоқсан айында мердігер мекемелерді іріктеу бойынша мемлекеттік сатып алу конкурсы өтеді. Қазір қызмет көрсетіп жатқан компаниялардың орнын өзге мердігерлері ауыстыруы мүмкін. Гүлнара Жолжанова, Азамат Сауханов, Самат Қалекенов, Ақтөбе телеарнасы.